Қазіргі таңда істі болған 300-ден аса теріскей пробация қызметінің есебінде тұр. Түзету мекемесінен уақытынан бұрын шыққандар мен бостандығы сотпен шектелген жандар дәл қазір жұмысқа орналасу үшін арнайы әңгімелесуден өтіп жатыр. Яғни қоғамға бейімделіп күн көруге талпынуда. Әрбір сотталғандардың өзінің тікелей инспекторы болады. Ол сотталғанның мінез құлқын қадағалап, қоғамға бейімделуге көмектеседі. Әлеуметтік құқықтық көмек көрсетеді. Әлеуметтік құқықтық көмек көрсету ол оларға медициналық қызметтерді алу, орта білім беру, дайындық, жұмысқа жәрдемдесу. Пробация қызметінде жұмыс істеудегі басындық пен жетістік сотталған адамдарға қылмыс жасамай, олардың заң аясында өмір сүру болып табылады. Кешкі сағат 7-де үйде отыру, түнгі клубтарға аяқ баспау және ішімдік ішпеу. Бұл шартты түрде сотталып, берілген мерзімін өтеп шыққан жанның мойнындағы жауапкершілік деп айтуға келеді. Қазір істі болған жандардың барлық құжаттары тексеріліп, оларға жұмыс қарастырылуда. Жалпы есепте тұрған 315 сотталғанның 230-ның бас бостандығы шектелген болса, 22-сі шартты жаза. Бесеуі қоғамдық жұмысқа тағайындалса, 60-қа жуығына белгілі бір қызметті атқаруға немесе айналысуға тыйым салынған. Ал бүгінгідей іс-шара жыл басынан бері 3 мәрте өткізіліпті. Ақжүніс Мұхатай, Шерняз Имманов, МТРК.